14 жасқа толған балаларға арналған. Қайырлы кеш, қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әкім хабары. Біз бүгін жаңа өзен қаласына қарасты Қызылсай ауылының бүгіні мен ертеңі жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Алдымен ауыл жайында қысқаша мәліметпен таныс болыңыздар. Жаңа өзен қаласына қарасты Қызылсай ауылы 1959 жылы поселке есебінде құрылып, Маңғыстау облысы әкімдігінің 2004 жылғы 30 мамырдағы нөмір 126 қаулысымен, Маңғыстау облысы мәслихатының 2014 жылғы 27 мамырындағы нөмір 17-255 шешіміне сәйкес Қызылсай селосы ауыл санатына енгізілді. Ауыл облыс орталығынан 173 шақырым, ал қала орталығынан 18 шақырым қашықтықта орналасқан. Ауылдың жалпы аумағы 8995 гектар, тұрғын үй саны 1151, халықтың саны 7593, экономикалық белсенді халық саны 2998, зейнетақы алушылар 466, атаулы әлеуметтік көмек алушылар 16, шағын кәсіпкерлік нысандары 43, шаруа қожалықтары 7. Әлеуметтік нысандары жалпы білім беретін орта мектеп, балабақша, дәрігерлік амбулатория, спорт мектебі, өрт сөндіру бөлімшесі, мәдениет үйі, пошта бөлімшесі, учаскелік полиция бөлімшесі. Қымбатты телекөрермен, сонымен студиямыздың бүгінгі қонағы Қызылсай ауылының әкімі Аманжанов Қанат Қуатбайұлы. Қанат Қуатбайұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы ма? Жақсы жеттіңіз бе? Жақсы жеттік, рахмет, сау. Енді бір жыл болды әкім болып сайланғаныңызға. Сол жердің тумасысыз, сол ауылда туып өстіңіз. Барды бар, жоқты жоқ деп айтатын әкім болдыңыз. Қазір 40 минут аралығында жасалған жұмыс пен жасалар жоспар жөнінде әңгіме қозғамақ ниеттеміз. Дайын болсаңыз басталық? Дайынбыз, бастаймыз. Енді алғашқы сауал, әрине халқыңыздың тұрмыс тіршілігі, жалпы бір жылдың уақытында тұрғындарыңызбен жиі кездесіп тұрдыңыз ба? Қандай жағдайлар болып жатыр? Енді қазіргі таңда Қызылсай ауылының халқының жағдайы орташа жақсы деңгейде болады. Себебі өндірістік мекемеде жұмыс істейтіндер бар, бюджеттік мекемелерде жұмыс істейтіндер бар. Енді ауыл болғаннан кейін, халық болғаннан кейін барлығы бірдей бола бермейді. Ішінара бар, жоқ, оны жоқ деп айтуға болмайды. Бірақ ауылдың жағдайы қазіргі таңда жақсы деп өзім ойлаймын. Енді қамқорлықты қажет ететін болмаса, мүмкіндігі шектеулі жандар бар ма? Ылғи да көмектесуді қажет етті. Ондай азаматшалар бар. Ол бойынша қайырымдылықты көп ұйымдастырады екенсіздер. Қайырымдылық көп ұйымдастырамыз. Жеке кәсіпкерлеріміз бар. Ауылдан шыққан осы Қызылсай ауылының тумасының азаматтары бар. Бірден бір айтып кететін, біздің Қызылсай ауылына шептік мекеме, бұрғылау жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесіне үлкен алғысымызды білдіреміз. Қызылсай ауылында әлдеқашан аяққа тұрған мекеме ғой. Нақтыланған. Ауылымызда қандай да бір той мереке болсын, қиналып жатқан азамат болсын, азаматша болсын, барлығына қол ұштарын созып отырады. Өзімізбен бірге, жүрегіміз бірге соғады деп есептеймін, бір қолым. Көмектесесіздер? Әрине. Енді жұмыссыздық деген мәселе бар қай ауылда да? Қандай жоспар бар, қалай шешіліп жатыр? Енді жұмыссыздық мәселесі бойынша 2023 жылы 371 адам тіркелген, оның 303 азаматы жұмыспен қамтамасыз етілді. Биылға 203 адам тіркеліп, 148 адам жұмыспен қамтылды. Яғни бұл кешегі 5 айдың қорытындысы бойынша 60% құрап отыр қазіргі таңда. Бұл жақсы көрсеткіш деп айта аласыз ба? Болмаса әлде де жетпестік көп пе? Енді барлығына бірдей қазіргі таңда жұмыс тауып беру мүмкін емес. Енді оның барлығын бірден қамтып тастадық. Дегенмен енді көптеген бағдарламалар бар, мемлекеттік бағдарламалар бар. Барлығына ұсыныламыз, қандай да бір бізге келсе, осындай жұмыс орны бар десе, барлығын тізім бойынша өзіміз жеке шақырасыздар. Иә, Манса орталығымыз бар, сол арқылы хабарланады. Өзі ниет білдірген азаматшалар болатын болса, мәселе туындамайды. Өз қалаулармен бара береді. Орналасады. Оған ешқандай кедергі жоқ.
Қандай да бір жұмыс келіп ұсынылатын болса. Бірақ қазіргі таңда барлығы мұнайшы болып келеді. Ақша көп керек. Ақша көп керек. Қоғамдық жұмыстар, я болмаса тағы сол сияқты бір 200-300 жұмыстарын ешкім барғысы келмейді. Түсінікті. Жалпы енді бұл орайда жұмыссыздық мәселесінде көптен көп бірден бір септігі тиетін кәсіпкерлік мәселесі. Қалай дамып жатыр? Енді қазір бізде ауылымызда 39 кәсіпкерлік нысанымыз бар. Азық-түлік дүкендері, оның жетеуі шаруашылық. Егін егетіндер бар ішінде, мал шаруашылығын отқандары бар. Қазіргі барлығы ауылдың 50 адамын жұмыспен қамтып отыр. Өзін өзі қамтамасыз ету деген мәселе. Әр шаруа, әр кәсіпкер өз үшін жұмыс істейді, өз өзін дамытады. Мемлекеттен қандай да бір көмек болатын болса, олар ешқан тыс қалмайды. Кешегі ауыл аманаты бойынша 2,5%бен несие беру бойынша да түсіндіру жұмыстары жүргізілді кейін көлемінде. Нәтижелі ма? Енді өткен жылы бұл бойынша ешкім түсінбеді ма, әлде тұрғындар қорықты ма, енді бұл жерде кепілдігі бар дейді, сонымен қорықты ма. Биылға қазіргі таңда 3 жобамыз өтіп тұр. Жақсы, қалақындай ауылға 3 жобаны жүзеге асыратындай болса. Енді алғашқы осы ауыл аманат бағдарламасының өткен жылғы нәтижесін ел болғаннан кейін әркім өзінің жан жағынан не істейді деген сияқты кейін көңілде тараған шығар. Соғынша қазіргі таңда 3 жоба. Қаншалықты мүмкіндік беріліп отырғанын мен де түсінген болар мүмкін. Үлкен мүмкіндік бұл кәсіп бастайын деген адамдар. Сол бойынша енді екі кооперативіміз қазіргі таңда құжаттарын жинақтауда. Биылға нәтиже жақсы деуге болады. Ауыл аманаты бойынша. Ары қарай да көбеюі сенім бар. Бар, әрине. Шаруашы көп. Шаруа қожалықтарыңыздың жағдайы қалай? Шаруа қожалық дегенде мынау ауылдың оңтүстік бөлігінде құдық қазу іске қосу жоспарда еді. Бұл ауылдың оңтүстігінде құдықты бұрғылау мекемесі қазып берген болатын кезінде. Қазіргі таңда ол жерде қазылған құдықтың суын қолдану ешқандай мүмкіндігі жоқ. Ащы суы жерде. Оны ауылдың тұрғындары өздері жаңа насоспен суын шығарып, өздері талпынып сол жерден малдарын игерін жаңа суарайын деп ауылға малдарын кіргізбейінде жұмыстар жасаған болатын. Бірақ қазіргі таңда ол нәтиже берген жоқ. Негізі үш құдығыңыз бар ғой, иә? Үш құдығымыз бар. Жоғарғауының шетінде құдығымызда ол жерде де бар. Ол жерде насосы, қорасы, электр желісі барлық қамтамасыз етілген. Сол үш құдығыңыз қазіргі жеті шаруашылығыңыз бар ғой, иә? Жеті шаруашылығымыз бар. Қамтамасыз етіп тұр ма? Нақты жеткілікті ме? Енді жоғарғауылдың, айтып өткендей, жоғарғауылдың шетінде орналасқан құдығымыз тұрғындар барып суаруға, малдарын суаруға сол жерден ешқандай кедергі жоқ. Барып суара берсе болады малдарын сол жерден. Бұл тәжірибеде бар дүние ме? Әрине, ол мәселе туындамайды. Мәселе туындамайды. Әзірге сол үш құдықты пайдалана береді. Енді үш құдық болғанда біреу үшінші ауылымыздағы Қызылсай ауылының 60 жылдық мерекесіне орай стелла салынған болатын ауылдың кіреберісіне. Сол жерден сол саябақтың ішінде сол құдық қазылды. Ол құдық қазіргі таңда суы бар, бірақ ол жерде біз мал суаруға емес, сол жерде талдарды суаруға деп не істегенбіз, қазылған құдық. Бірақ енді ол қазіргі таңда талдарды өсірмей тұр. Талдар өсіп кете алмай тұр ол жерде. Бұл да судың ащылығына байланысты. Судың ащылығынан, судың тұздылығынан ол да ол жерде. Түсінікті жағдай. Енді құс фермасы ашылатын болды ма деген сауал. Енді құс фермасы қазіргі таңда айтылып қалмаса игі. Ол жеке кәсіпкер, яғни жеке кәсіпкер ол өз үшін жұмыс жасайды, өз үшін қосады. Ол байланыста отырмыз. Қандай да бір кедергілер болатын болса, өз тарапымыздан көмектесіп деген сияқты. Енді осы жылда қосуда жоспарлануда.
Ол азаматтан хабарласып отырмыз. Енді қазіргі таңда сол жердің құжаттары бар. Газ желісін қосу керек деген сияқты. Ішіндегі жұмыстар, құрылыс жұмыстары бар деген сияқты. Сондай жұмыстар жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Мына шаруашылықтардың ішінде егінмен айналысатын шаруашылықтарыңыз да бар екен, иә? Жалпы азық-түліктің барлығы сырттан жеткізіледі ғой, иә? Енді егін шаруашылықтарыңыз жақсы екен. Егін шаруашылық ауылды толықтай қамтамасыз ететіндей жағдай бар ма? Әркім жеке кәсіпкерлер өздері базарға апарады, ауылдағы азық-түлік дүкендеріне апарады. Тұрғындар барып сол жерден алатындай жағдай болатын болса, олар жағдай жасалған ол жерде. Енді ол жерге тұрғындар пайдаланып отыр ма? Әрине. Жергілікті өнімді. Ауылдағы азық-түлік дүкендерін әкеліп сол жерден тапсырылып, сол жерден сатылымда тұр. Сол жетімді бағамен. Ендігі мәселе халқыңыздың денсаулығына аз кем тоқталу өте. Жалпы дәрігерлік амбулаторияңызда бұрын көптеген аппараттардың қажеттілігін туралы айтқан болатын тұрғындарыңыз, рентген аппараты алыну керек деген еді. Қазір жағдай қалай, қандай жаңашылдығыңыз болып жатыр? Қазір денсаулық жағдайы жақсы деуге болады. Қанша төсектік амбулаторияңыз? 10 төсектік. Амбулаторияңыз бар. Аз деп ойламайсыз ба? Халқыңыздың саны енді бұл жерде 7600-ге таяп қалды. Иә. Стационар емес. Жақпайды. Сол жерде ем алады. Үш дәрігеріңіз бар. Үш дәрігеріміз бар. Рентген, жүрмелі рентген. Келді. Жаңадан. Келді. Қажет енді Жаңаөзен қаласында несі екі орта жүреді. Бірақ қажет болса, қатты қажет болса ауыл көбіне ауылдың іші, ауылымызда амбулатория тұрады ол көлік. Одан ешқандай мәселе жоқ деп ойлаймын. Жүрмелі автокөлік рентген. Одан ешқандай мәселе болмайды деп ойлаймын. Мына ультрадыбысты аппаратты алдыңыздар, иә? Аппарат алынды. Осында көп күткен еді халқыңыз. Әрине. Қазір жұмыс жасап тұр ма? Енді бұл ультрадыбысты аппарат қазір таңда жұмыс жасап тұр. Онымен қоса УЗИ аппараты жұмыс жасап тұр бұл жерде. Енді дәрігерлік амбулаторияңызды кеңейту болмаса қосымша ғимарат салу деген жоспарда бар ма? Бұл амбулаторияны 2019 жылы салынған амбулатория, жаңа амбулатория. Ағымдағы жөндеу жасалып жатыр. Ағымдағы жөндеу бұған ішінде өзінің бір құрылыстарына сай кемшіліктер болған, оны салынған мекеме арқылы қалпына келтірдік. Кемшіліктердің бәрі қалпына келтірілді. Одан қазір ешқандай мәселе жоқ. Мәселе туындап отқан жоқ. Енді білім саласына келелік. Мәселе осы білім саласында бар деп ойлаймын. Себебі мектеп салу немесе мектепті кеңейту деген мәселені өткен жыл тұрғындарыңыз қозғаған еді. Енді қазіргі жағдай. Қазіргі таңда біздің ауылда нөмірі 4-ші жалпы білім беру мектебі бар. Ол жерде қазіргі таңда бір ғана мектебіңіз бар. Иә, 1495 оқушы бар. 150-ге жуық мұғаліміз бар. Қосымша мектепке жапсар жай дейтін мәселе қозғалды өткен жылы. Қазіргі таңда ауылда кіреберіс жерінде жекеменшік, жеке кәсіпкер Күнғожа Сәрсенғалиев дейтін азаматымыз 500 орындық бастауыш мектебін құрылысын жүргізіп жатыр. Осы алдымызда 42 айына дейін пайдалануға беруге жоспарлануда. Ол қазір енді құрылыстың жүрісі қалай? Бақылап қарап көрдіңіз бе? Бақылап қарап жүріп, жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Кеше 2 ай болды басталғанда. 42 айына дейін? 42 айына дейін бітіріп, іске қосам деген жоспар бар. Іске қосады деген сенімдеміз. Ол қосылған жағдайда барлық мәселе шешіле ме? Енді ол қосылған жағдайда ол жерде 500 орындық енді барлығы қамтылады деп ойлаймыз. 500 орындық. 500 орындық. Енді ол жерде мектебіміздің бастауыш сыныбының көбі сол жаққа кететін болады. Себебі ауылға кіреберіс мешіт ауыл дейміз ғой. Мешіт ауылдың қазіргі таңда өзінде 400-ге жуық бастауыш сынып оқушылары бар. Соның өзі мектептің бір 80-90% жалғайды.
жауап кетеді тұр. Сұнықта, енді бір мәселе, айтылған мәселенің біреу, мына мектеп алына, яғни бейбітшілік пен Абай көшесі қиылысында бағдаршам орнату қажет деген еді. Я, ол жерге бағдаршамның бағанасы орнатылған. Қазіргі таңда бағдаршам мен өзінің қажетті құралдары, проводтар, кабельдер дейміз. Соны порталға беріп қойғанбыз. Енді келісімшартқа отырдық. Соны жеңімпаз мекемемен енді соны алдырту жұмыстанамыз. Осы жылы ол іске қосылады. 42-ке дейін? Әрине. Сенімдісіз? Сенімдім. Енді балабақшалар жайында аз кем тоқталып өтейік. Жаңа өзіңіз айтып өткен мешіт ауылға балабақша салу қажеттілігі бар еді. Мешіт ауылда қазіргі таңда айналайын балабақшамыз бар. 460 орындық. Ауылда қазіргі таңда балабақшадан ешқандай мәселе жоқ, ешқандай кезек. Қажеттілік туындап отқан жоқ. Қажеттілік туындап отқан жоқ қазіргі таңда. Екі тұрғындарыңыз өткен жылы осы мәселені көтерді деп ойлайсыз? Болмаса балабақша оның бер жағында салынды ма? Қай кезде салынды? Балабақша 7-8 жыл бұрын салынды, қателеспесем, 10 жыл болған шығар салынған. Енді ауылымызда екі балабақша бар қазіргі таңда. Иә, халқымыз. Қазіргі таңда бұрынғы салтанат балабақшамыз қазіргі таңда ағымдағы жөндеу жұмыстары басталады. Қазір енді балабақшаға қажеттілік нақты жоқ деп айта аласыз ғой? Жоқ, ешқандай қажеттілік жоқ, оған кезек те жоқ. Кезектен ешқандай мәселе жоқ қазіргі таңда. Енді өзекті мәселенің бірі қоғамдық көлік. Оны өзіңіз де мойындайтын боларсыз. Себебі өткен жылы тұрғындарыңыз айтқан болатын, жалпы бір бағытта екі ғана қоғамдық көлік жүреді. Бірақ бұл аздық етеді деді. Енді қазір өзгеріс бар ма? Болмаса көліктерді жаңалау мәселесі. Енді өткен жылы біздің Қызылсай бағыты бойынша, Жаңаөзен Қызылсай бағыты бойынша нөмір 9-ды. Бір маршрут жүреді. Бұрын газел, автобус, ескі, бір күн жүрсе, екі күн тұрады, техника бұзылады. Қазір таңда екі үлкен Икарус автобусымыз бар. Талапқа сай. Жаңаланды. 2021 жылы шыққан автобустар. Қазір таңда Қызылсай ауылына екі дана автобус бөлінді. 40 орындық. Сол екі автобус қазіргі таңда қызмет жасап. Бұл мәселе толықтай шешілді деп айта аласыз? Толықтай шешілді бұл мәселе. Енді аялдамалар көбейді ме деген сауал? Қазіргі таңда 13 аялдамамыз бар. Соған қосымша екі аялдама ауылдың кіреберісінде салуға, екі аялдама салуға порталға салынды. Мемлекеттік сатып алу конкурсына берілді. Соның нәтижесі мақұлданды ма? Мен нәтижесі шыққаннан кейін екі аялдама саламыз. Қалай ойлайсыз? Мақұлданады деп ойлайсыз ба? Әрине, саламыз. Жоспарда бар. Қаражаты бөлінген. Қаражаты бөлінген. Қазір таңда порталда тұр. Мемлекет сатып алу конкурсында. Енді көптен бері айтылып жүрген проблеманың бірі жол. Жолдың жағдайы. Жалпы Қызылсай Жаңаөзен тас жолының 18 шақырымына орташа жөндеу жүргізілуі қажет еді. Және де Қызылсай ауылында 39 көшеңіз бар екен, жаңылыспасам. Соның 1/4 бөлігі ғана асфальтталған. 7/4 шақырым жолы асфальттауға тиіс болады. Жоспарда бар еді. Енді қазіргі таңда Қызылсай ауылында орташа жөндеу бойынша 18 шақырымға. Ауыл ішілік 6-2-ге келісімшартқа отырылды. Промстрой мекемесімен енді жұмыстарын бастайды. Қазан айына дейін бітіру жоспарлануда. Сонымен қатар нақты жұмыс жоспары бар. Әрине, нақты жұмыс жоспары бар. Келісімшарты отырғызылды. Сонымен қатар келесі жылға тағы да 6-2, яғни 6 километр, 250 метр жолды қазіргі таңда мемлекеттік сараптама қорытындысын күтіп отырмын. Шілде айында шығады деген жоспарлануда. Сол сараптама шыққаннан кейін
Қаражат мақұлданса? Қаражаттың сұрауы бюджеттік өтінім берілетін болады. Қаражат бөлінсе, келесі жылға тағы 6-2 шақырым асфальтымыз төселетін болады. Сонымен қоса, тағы қосып кетейін, орташа жөндеу бойынша 6 шақырымға жуық биылға ұсыныс берілді. Жобалық сметалық құжаттама жасалды. Мемлекеттік сараптамаға жіберіліп жатыр. Мемлекеттік сараптамадан шыққаннан кейін өтінім берілетін болады. Келесі жылға онда жоспарлап отырмыз. Онда ауылымыздың 90-95% асфальтталады деген жоспарымыз бар. Енді бұл жерде барлығы қаражатқа келіп тіреледі. Қаражат жолдарыңыз кең-кең. Өтінімімізің барлығы мақұлданып қаражат бөлінетін болса, онда ауылымыздың 90-95% асфальтталады. Негізі орталық көшелер ғана асфальтталған ғой, толықта. Иә, орталық көшелер толықта асфальтталған. Асфальтыңыз жақсы, білеміз. Жақсы. Енді биылға ауылдың ішіне қосымша ямшыны работаю. Жаңбыр жауса бірақ жолдарыңыздың? Жаңбыр жауғанда біздің жолдарымызда ешқандай не жоқ. Мәселе туындамайды. Мәселе туындамайды. Жаяу жүргіншілер жолында қандай мәселе бар? Жаңағы Қызылсай Жаңаөзен тас жолының 18 шақырымдық орташа жөндеу жасалды ғой, иә? Негізі. Оны келесі жылға жоспарлап отырмыз. Онда. Нақты. Нақты. Ол да жаңа қаражатты бөлінсе, республикалық деңгейде, жергілікті бюджет, жергілікті деңгейде қаражатты толықтай бөлінетін болса, ол да мақұлданады деп ойлаймын. Енді 4 шақырымдық қана жаяу жүргіншілер жолының 2 шақырым ғана жасалған болады өткен жылы. Биылғы жағдайда қандай өзгеріс бар? Жалпы жоспарда Жамбыл көшесіне, Борсанов көшесінен Қызылсай Бөбекжай балабақшасына дейінгі аралық, Жаңаөзен Қызылсай автокөлік жолынан Оңғарбаев көшесіне дейінгі аралықта жаяу жүргіншілер жолын салу жоспарда бар еді. Енді ол аталған жолдар жартылай қалып қойған кезінде. Не себеп? Материалдың бұл жерде өз емес мекемесі жұмыс жасайды. Сол бойынша. Бірақ қымбаттауына байланысты ма? Қалған айтылғанда 4 шақырымға қосымша өтінім берілді. Бұл бойынша ұсыныс та берілді. Алдағы уақытта жұмыстар жүргізіледі деп ойлаймын. Қазіргі таңда ауылдағы орталық көшелерде тозығы жеткен жаяу жүргіншілер жолын жаңарту жоспарлануда. Соның бірден бірі кешегі ауыл Қызылсай ауылының 65 жылдығы аясында Сүгір жырау Бегендіұлының 130 жылдығын тойладық. Соның аясында ауылымызда 150 метр жаяу жүргінші жолымыз кеңейтіліп жаңартылды. Сонымен қатар Қызылсай ауылының тумасы осы Ақтау қаласының кәсіпкері. Ау Қызылсай ауылының 65 жылдығына, яғни қосымша Сүгір жырау 130 жылдығына Қызылсай ауылының Сүгір жырау саябағын салып берді демеушілікпен өз қаражат есебінен. Қазіргі таңда енді күтіп ұстау бар. Әрине, оның күтіп ұстауын құжаттарын қазіргі таңда рәсімдеп жатырмыз. Өзіміздің меншігімізге аламыз. Көгалдандыру, абаттандыру мәселесімен. Алдағы уақытта оны күтіп ұстамаса, ол қаншама еңбекпен келген дүние. Әрине. Ауылдың тұрғындарының, жастарының қазіргі таңда бірден бір демалатын орны. Күнделікті кешке өзіміз айналып қараймыз, жүреміз ауылдың іші болғаннан кейін. Сол кезде саябақтың қарап, сол ішінде жүрген азаматтардың, жастардың соның ішінде қыдырып жүрген, демалып жүрген көресіз. Көреді. Соның өзі бір үлкен бір әрине сый. Байланыста көрерменіміз бар, тыңдалық. Сәлеметсіз ба, тыңдап отырмыз? Сәлеметсіздер ма, қыздар? Қатты сұрағым бар еді әкімге. Айта беріңіз, айта беріңіз. Ұсынысыңыз бар еді. Бас амандықта оқтарға сәлеметсіздер ма. Бүгін қана спикер мырза Қызылсай әкімінің әкімі қанат Аманжановқа да сәттілік тілеймін. Мына Қызылсай ауылы
Рахмет. Ал екінші ұсынысым бұл ауылдың ішіндегі де бұрынғы барак дейді ғой, ар жағында көшелер сын көтермейді, ауылдың ішіндегі көшелердегі алаңдарды да жөндесе екен. Иә, 60-шы жылы салынған үйлер ғой айтып жатырғаныңыз, иә? Иә, сол үйлердің көшелері деген сол СССР-дан қалған көшелермен жолдармен жатыр. Сосын ең соңғы ұсынысым, неге ауылы көп шоғырланған ауылда, халқы көп шоғырланған ауылда сауда үйлері жоқ? Осы күнге дейін кішкентай дүкендер тұр. Мына енді автобусты, жол мәселесін автобус қатынады, аллаға шүкір. Енді халқына деген мынандай сондай үлкен сауда үйлерін салса екен. Сауда кәсіпкерлерге тек мүмкіндік берсе, сол сауда үйлерін салады ғой. Шыңыз көз жақсылады. Сосын дәрігерлерінің аздығы жаңағысын көтермей тұр. Сол дәрігерлерді бір өздерінің ұсыныстарын жасап, жаңағы ізденіп сол... Рахмет сауалыңызға көп. Рахмет, енді тұрғыныңыз көп деген ұсыныстарды айтты. Әрине, өте... Шындығында да сауда орталығын салу, жаңадан жол салу мүмкін емес шығар деп ойлаймын. Сіз қалай ойлайсыз? Сұрақтары да, ұсыныстары да өте орынды. Әрине. Жол мәселесіне келетін болсақ, 18 шақырым Жаңаөзен Қызылсай тас жолы. Ортада өндірістік аймақ бар. Оны кең жолақты, екі жолақты, бөлек жол салуға ешқандай мүмкіндік жоқ. Ендігі туризм мәселесі бойынша ортақ пайдаланатын жол ғой. Иә. Туризм мәселесі бойынша тұрғындарымызға, яғни кәсіпкерлерімізге сол жолдың бойынан мен осындай дүние салайын деп едім. Кішкентай дүңгіршіктер салайын деген ниет болса. Осындай дүниелер салайын деп едім. Осы жолдың бойын дамытайын деп едім. Қонақ үй салайын деп едім. Мейрамхана салайын деп едім дейтін азаматшылар, кәсіпкерлер келетін болса, сауда саттық аукцион арқылы жерді шығарып береміз. Мүмкіндік бар. Анта керек. Жер телімі бар. Осы ауылды гүлдендіремін, осы ауылға мені жаным ашиды дейтін кәсіпкерлер болатын болса, азаматшалар болатын болса, есігіміз әрдайым ашық. Қандай да ұсыныспен келсе де, қолымыздан келгенше максимал түрде деген айтамыз ғой, былай мүмкіндігінше қарай көмектесеміз. Осы орайда бір нәрсе сұрап кетейін. Неліктен бір ауылда бір мейрамхана жоқ? Бұл жерде енді кәсіпкерлеріміздің қаланың орталық
Жаңаөзенге жакын болгондан кийин деп ойлойм. Дегенмен. Бул жерде энди азыр өзү истейм, ошо ауылга мейрамкана салам, шагын мейрамкана салам дейтин болса, азаматтар болсо кубагып. Арине, оон эч кандай эмне жок. Маселе туундамайт. Маселе туундамайт. Бир содан тагы кошумча айтып кететин. Энди соода орталыгын жолуна Жаңаөзен Кызылсай таш жолунун боюнда ауылда кирибешти алган азыркы таңда жумуш жасап аткан, энди жумуш жасайын деп жатырган тургундарыбыз, азаматтарыбыз, азаматчаларыбызга ушунусум сол жерде гүлдөндүрүп, халк келетиндей ауылдын кирибесине. Негизи жолдун эки бетинде де мүмкүндүк бар го, э? Бир бетинде, бир жагында бар. Бир жагында бар. Бир жагында коммунал не ар түрлүү жерлер жүргүзүлүп жатат. Буга эч кандай мүмкүндүк жок. Бирок жанагы ауылдын кирибесинин бар жагынын өзүн сол жер телими алган азамат азаматчаларга гүлдөнүп, ауылды гүлдөндүрүүгө архитектуралык келбетин жаксартууга бирден бир үлөш кошот деп сенем, сого чакырам. Түшүнүктү. Энди осы 2022 жылы автокөлүк жолдорунда жаяу жүргүнчүлөр өткөлдөрүнө күн сәулеси менен жарыктандырылатын маркер орнотулады деген үлкен бир жоспар айтылган эди. Бул азыркы таңда биздин митебибиздин алдында орнотулган. Орнотулду. Орнотулганда жаяу жүргүнчүлөр жолуна жанып туратын белги го, сол орнотулган. Канчалыктын натыйжелүү? Алды да жалгастыруу жоспарда барбы? Арине, ал мүмкүндүк барбы жалгастырып жасоого? Жалпы көбөйтүүгө ондай ауылга бирден бир кас келбеттеринин бири түнкү мезгилдерде, кечки мезгилдерде күндүзгү мына жаштардын, окуучулардын жүрөтүн жерине көп коюлганы жакшы. Түнкү мезгилде. Арине, түнкү мезгилде жаштар жүрөт, үлкен кишилер жүрөт деген сыяктуу. Бул үлкен септигин тийгизет ауылга. Жалпы ойдо бар. Арине, ойдо бар. Энди жаңадан салынган үйлөргө газ толуктай берилдиме деген сабал, жалпы 60-жылдар салынган 20 үйгө газ тартуу мүмкүндүгү болмайды деген бир пикир бар эди. Бул канчалыкты? Бул жерде шындыкка жанасат. Барлык үйдө 60-жылы салынган үйлөрдүн барлыгы десек те болот. Газ, ток, суу менен камтамасыз этилген. Ауылыбыз боюнча 3 үйдө газ менен камтамасыз этилмеген. Маселе туундамайт азыр, толуктай жабылды. Энди жаңа курулуш көшөсүндөгү номер 120-120 үйдүн азыркы жагдайына аз кем токтолуп өтүңүзчү. Токтун тыкталганына бул жерде апат болгон, орун алган эди. Бул жерде 7 үй болгон. Электр желисинин туюкталуунан 7 үй өртөндү. Демеүчүлөрдүн демеүчүлүктөрүнүн көмөгү менен 6 отбасына үй менен камтамасыз этилди. 7-нчи отбасыга сол жерге каржылай каражат берилди. Сол жерден өзүнүн үйүн тургузду. Кайтадан. Кайтадан. Бул жерден эч кандай кайра маселе жок. Баарлыгы үй алып берди, 6 үй. Энди өзөктүү маселенин бири жарыктандыруу, оңтүстүк ауыл көчөлөрүнүн кээбир бөлүктөрүндө электр желисин тартуу жана көчө жарыктарын жүргүзүү, сондай-ак Кызылсай Бостон аулундагы Бейбитчилик көчөсүн жарыктандыруу, Кызылсай Сенек таш жолу, яны Жамбыл көчөсүнүн шамдарын жаңалоо маселелери бар. Болгон эди. Бул жерде ауылдын бул энди өтө көп жумуш. Арине, өтө көп жумуш. ГЧП дейбиз, сол боюнча усунуш берилди Кызылсай аулу боюнча. Кылса аулун боюнча жарык шамдары орнотулмаган. Мишт аулунун биринчи аралыгы дейбиз. Өскүнбаев жогоруку аул, оңтүстүк аул. Жамбыл көчөсү деп отканы жана оңтүстүк аулдун аргы шет жактары. Кызылсай Сенек таш жолунун бою айтып аткан жери. Экинчи жобо боюнча бул да аулдагы электр жерлерин жаңалоо, ауыстыруу, кеңейтүү. Ал боюнча да жолго жасакталып жатыр.
Ағымдағы жөндеу жұмыстары да бар, иә? Кеңейту. Жаңа алау деген сөз. Орындарын ауыстыру. Бұл бойынша екеуі де жарық шамдарын ұдайы бақылауда ұстау міндет қой енді. Әрине, ол жарық шамдары күнделікті бақылауда. Күйген жамдар болса ауыстырамыз. Жалпы қазір қанша пайызға ауыл жарықтанған? Қазіргі таңда 75-80 пайыз жарықтандырылған ауыл. Ауылдың мүмкіндігі бар жерлерге, мейлінше мүмкіндігі бар жерлерге жарық шамдарын орнатып жатырмыз. Орнатылады да. Жаңағы жобалар енді ешқандай мүмкіндік жоқ, сол жерге бағана қою, желі тарту жұмыстары керек болғаннан кейін сол бойынша жобалар ұсынылды, жобалар қарастырылып жатыр қазіргі таңда. Байланыста көрерменіңіз бар, қысқа нұсқа айтсаңыз сауалыңызды. Уақытымыз шектеулі, саламатсыз ба? Мен ауыл тұрғынымын, мына Бейбітшілік көшесіне жөндеу жол салына ма, асфальт салынбай ма, соны білейін деп едім. Сұрағым сол. Рахмет сауалыңызға. Бейбітшілік көшесіне жол салына ма? Қашанға жоспарланған? Бейбітшілік көшесінде жол бар. Бұл жерде жолдарды жамау жұмыстары. Ол қазіргі таңда мемлекеттік сатып алу конкурсында тұр. Жеңімпаз анықталғаннан кейін ол жолдар жөнделетін болады. Шұрық тесікті бітеу? Әрине. Биыл жасала ма жыл соңына дейін? Әрине, биылға қаражаты бөлінген, қазіргі таңда порталда тұр, конкурста тұр. Түсінікті. Енді шыныталшықты интернет желісін тарту деген мәселе бар еді. Қазіргі жағдай. Қазіргі таңда ауылда Қазақ Телеком, Синерджи компания жұмыс жасайды. Сонымен қоса Актив, Кейсел байланыстар жұмыс жасайды. Барлығында ешқандай мәселе туындап отырған жоқ па? Байланыста ешқандай мәселе жоқ. Кеше жақта осы тартылмаған жер бар ма? Тартылмаған жерлер бар. Оған енді қосымша жұмыстар жүргізу жұмыстар жоспарлануда. Бірден бір айтып кететін осы кеше осы 10-15 күн болды. Ауылда Билайн желісі қосылды. Оңтүстік ауылда қосымша ауылда оңтүстік ауылда осы сет бойынша, жалпы абонент бойынша мәселе болатын еді. Қазіргі таңда ол да өз шешімін тапты. Түсінікті. Енді спорт кешені салынды ма? Ауылда ангар типтес спорт кешені салынды. Оған қосымша, өзіңіз білесіз, номер 3-ші балалар жасөспірім спорт мектебі бар. Бұрыннан бар еді? Бұрыннан бар. Қосымша ангар типтес спорт кешені салынды. Қазір жұмысын бастады. Ішінде спортшылар жаттығу жасап. Бұл мәселеде шешілген мәселе болды. Әрине. Ойын алаңдарын көбейту жоспарда бар ма? Әрине, өткен жылы... Қаншалықты аз екенін білеміз? Аз-аз. Өткен жылы 3 данасы салынды. Биылға 1 дана, неге 1 данасы деп не істейтін шығар? Бірақ ол да соңғы үлгідегі жарық шамдарымен орнатылған қасында баркауты бар, қосымша салынады. Сонымен қоса ауылдағы тозығы жеткен ойын алаңшалары, спорт алаңдары бар, соларға жобалық сметалық құжаттама жасақталды. Қазіргі таңда ұсыныс берілді. Қаражат қарастырып жоспар бойынша бөлінетін болса, онда жаңартамыз. Қосымша салынады. Жаңартқаннан бөлек. Жаңартылады, қосымша салынады. Енді 10-15 дана қазіргі таңда тозығы жетіп тұрған балалар ойын алаңшалары мен спорт алаңшалары бар. Бұл да көп қаражатты қажет етеді. Әрине, әрине, ол бойынша жобалық сметалық құжаттама жасақталды. Қаражаты. Егер демеушілікпен салынған жағдайда кішкене мәселе туындайды, иә? Болмаса қалай? Демеушілікпен қайтадан шешу мүмкіндігі бола ма? Демеушілікпен салынса ешқандай мәселе туындамайды. Өзіміз балансымызға аламыз. Түсінікті. Біздің хабарымызда шыныңызды айтыңыз деген айдарымыз бар, кезек берелік. Мемлекеттік қызметтегі тәжірибем айтарлықтай деп айта аласыз ба? Бір жылы. Енді бұрын Қарағай ауданында? Бұрын Қарағай ауданында 9 жылға жоқ жұмыс жасадым. 10 жылдан асты осы мемлекеттік қызметтегі атқаныма. Иә немесе жоқ? Иә. Иә. Кез келген мәселені тез арада шешесіз бе? Әрине, ақылдасып. Ауылдың әлеуметтік жағдайы жоғары деп айтып санайсыз ба? Әрине. Салауаттылық ұстанасыз ба? Әрине. Ақсақалдар алқасымен ара қатынасыңыз жақсы ма? Өте жақсы. Әкімдік қызметте ұзақ уақыт отырам деп ойлайсыз ба?
мүмкіндігінше. Иә. Сол туған ауылды көркейту міндет болып тұр ғой. Әрине. Негізі. Әр азаматтың ауылының өз ауылы болсын, қандай да бір ауылды. Оқ бойы озық болған қажет ақ. Әрине. Жол ережесін жиі бұзасыз ба? Жоқ. Ауылды жиі аралайсыз ба? Әрине. Қайырымдылықты жиі жасайсыз ба? Әрине. Бүгінгі сауалдарға шынайы жауап бердіңіз бе? Әрине. Рахмет, Қанат Қуатбайұлы. Енді көптеген мәселені айттық. Бір жыл ғана әкімдік қызметтесіз. Жоспарларыңызбен бөлістіңіз. Жүйелі жүзеге ассын деген ойымыз бар. Рахмет. Шақырғандарыңыз көп көп рахмет. Әкім болып сайланған ауылды туған төл перзенті барлығында ойдағыдай жүзеге асырады деген сеніміміз бар. Рахмет сізге. Қымбатты көрермен, әкім хабарын бүгінгі саны осымен аяқтаймыз. Дүйсенбінің кешінде кездескенше аман болыңыздар.